Оңжасынан басын бұл жігіт жұрмай қалған. Маған дейінде талай жерге апарды апаға баласын. Нұрдәулет Жұмаділдаевтың қолының емдік энергиясы бар. Бұл сөздерді оған келіп, дертіне көмек сұраған адамдар растайды. Эпилепсия диагнозы қойылған 32 жастағы науқасты анасы дәл осы емшіге әкелген. Оның ерекше қасиеті туралы естіген әйел емшінің көмегіне жүгінуге шешім қабылдапты. Біздің баламыздың аяқ қолы тырысып қалған. Олай бүктетіліп, денесі де осылай келгенбіз біз. Біз оның алдында да бір курс лечениеден өттік. Аяқ қолын созып, денесін бәрін жазып беріп кетті. Үйімізде 46 күн болған екен. Біз осы жерге қайттан келдік. Біздің баламыз тек қана бір жағымен бір сүп жататын тұғын. Қазір жақтарына жатады, жатына жатады. Етпетінен жата алмайтын тұғын, шалқасынан жатып кеттік біз бүйірден. Етпетімізден жата алмай кеттік. Қазір осы екінші емгел келгенде етпетімізден жата аламыз. Барлық төрт жағымызға да жата аламыз қазір. Нұрдәулет Жұмаділдаевтың сөзінше, оның қолындағы энергия ауыр аурулары бар адамдардың дертін жеңілдетеді. Ал ең бастысы, ол жұмыс үшін қаржы сұрамайды. Мысалы, қанша күн болғанда кейбіреудің ауырлардың, науқастың ауыры өте күшті болады. Біреуге жеңілдеу болады. Ол сол ауырдың жаңағы қаншалықты жаңағы ауырдың күшейгеніне байланысты болады бұл күні. Түсінікті. Соңында алланың әмірімен осының қолында жаңағы дарыды ғой жаңағы биоток. Сол бойынша қараймыз. Нұрдәулеттің әкесі мұндай қасиет әжесінде де болғанын айтады. Сөзінше ол көмекке мұқтаж адамның дәл диагнозын тауып, тіпті болашақта болжай алған. 9-шы класта оқып жүрді, 2008-ші жылы. Оның бір күні осы беріне сүйек шықты бұның. Сүйек шыққанда әжептәуір ұзын сүйек шықты. Жатқан кезде арқасы тірелетін еді. Соныменен ол қандай сүйек деп ауылдағы дәрігерлерге апардық өзіміздің жаңағы. Одан олар Сарыағаш аудандық ауруханаға жаңағы жіберді. Ол жер тексерді жаңағы травматологтар, хирургтер. Олар тексеріп болғаннан кейін олар енді облыстық ауруханаға жіберді. Облыстық аурухана айтты, мына бір сүйегін кесіп операция жасап тастаймыз деді. Осындай бұрынғы оңтүстік Қазақстан облысы Бәйдібек ауданында жаңағы бір әулиелі жер бар. Осы бір 7 жылдан кейін сол сүйек кетті ғой. Өзінен өзі кетті, өзінен өзі кетті. Ештеңе операцияның яғни жоқ. Сөйтсе сол сүйек қасиетке шыққан сүйек екен. Емші адамдарды Дербісек ауылында емдейді. Ол науқастар үшін үйінің аумағынан арнайы бөлме салып қойған. Оның мұндай қасиетін тіпті Қазақстанның емшілер қауымдастығы да растаған. Гүлдана Дәурен, Абзал Тұрабеков, Тұрар телеарнасының жаңалықтар қызметі.